30 күнге Navruz берем. Рахмет. Енді құрметті ағайындар, мына жәкемді толығырақ білетін, кезінде қолына су құйған, бірге әңгімесін естіген, жақсылығын көрген, тәрбиесін алған, бізде уақыттарыңызды алмайық деп бір-ақ ақсақалды тұжырымдап отырмыз. Осыны жазсақ Сандыбаев деген көкеміз бар. Жәкем жөнінде бір екі ауыз айтайын дейді, соған рұқсат бересіздер. Келіңіз көке. Құрметті ағайындар, құрметті жекжаттар, бүгін Жүргенбай жәкеміздің балалары, немере шөберелері, қыздары бүгін осындай халықтың басын қосып, жәкеміздің атынан осы көшенің атын қоюға бүгін осындай тұжырымға келген күн екен. Бұл бұрыннан әңгіме болып жүрген азаматтар. Даже Жүргенбай жәкеміздің атынан осы ауылдың атын қоямыз деп әрекет қылбек. Біраз жылдан бері қарай оған жоғарыдан оған ыңғай болмады. Сөйтіп, Жүргенбай жәкеміздің атынан Жүргенбай жәкеміз кеше өзінің тірі кезінде енді көпір салынған еді. Көпірге Жүргенбай деп жазылып кеткен екен. Өзінің тірісінде сол осында жүрген, осы ары-бері өткен шофырдың бәрі Жүргенбай десең біледі. Осы бұрынғы үш ауданның адамдары, шофырлары біледі. Сондықтан осы көшені туралап, Жүргенбай жәкеміздің атынан көшенің атын Құда қаласы бүгін қойып отырмыз. Жүргенбай жәкем былай шырақтарым. 1940 жылы көшпеген. О жерге көшпеген. Көшпегендегі үйе жайы мына өт. Әш жаққа қозғалған жоқ, кешегі дүниеде өткен көше. Жүргенбай жәкем о жерге көшпеген соң аккурат бригадасына жиын істеді. Еді бау болған еді, бау. Алмай әпті, жүзімек тұрды. Соны кейін ешегіні мініп, онда ағаш жоқ берді. Сол пастарал совхозынан барып, ағаш әкеп ешегін жағына қоржыға ешекке өңгеріп, мына екі бабайдың бойындағы ағаштың бәрі соғыс еккен еді. Кеше қандай ағаштар болды болса, күр бабайлар. Кеше әлі кешенің орны бар сол ағаштардың. Ақ қойыңыз қойыңыз. Енді Жүргенбай жәкем 97-сінде дүниеде салды. 97-сінде. Қазір 120-дан асып қалды өмірі. Иә. Міне бұл Жүргенбай жәкем кішкентайынан халықтың арасында көптеген жұмыс істеген адам жоқ. Бәрін білесіңдер. Кеше колхоз, кеше соғыстың уақытында да жұмыс істейтін адамдар болмаған кезде де бала-шағалардың арасында үйін бастырып, қол жұмысына көптеген еңбек сіңірген. Көптеген жұмыс істеген. Енді бұл жәкемнің істеген еңбектері көп. Осы каналды қазған адамның біреуі. Осы каналды. Осы Киров каналын қазған адам сол. Белсенді. Иә, белсенді бол. Ал айтебетте көп бұның кісінің істеген еңбектері. Енді бұлай сұрақтарменді. Ол Жүргенбай жәкемнің атынан мынау көшені алып, көшені қойып бергеніміз өте дұрыс. Дұрыс деп есептеймін мен. Ал енді біраз сөздер айтып жатыр ғой, мына балдары оған лайықты жұмыстар болса істеледі. Ал енді жәкемнің жатқан жері жайлы болсын, топырағы торға болсын, иманы Құдай саламын етсін, Құдайға мен алып. Мына құрметті ағайындар, енді мына сөйлесе көп сөз, көп адам айтысы келеді. Бірақ сонда осы жерде қыздары, ұлдары, мына Жұмагүл әпемді көріп атсыздар әпкемізді.
Осы кісінің атынан 3 ақсақалға шапан. Біреу мына сөйлеп атқан Жақсақ көкемізге, Сүнікөйін Ескендір көкеміз мүмкіндік болса жақындау болса осында кесе. Сүнікөйін Әбутәліп жәкеміз. Осы 3 жәкемізге мына Жұмагүл әпкеміздің атынан 3 кісіге шапан. Біреу ертелеу керек, біреу кештеуге батыр, мына тізім соқтан айып етпейсіздер. Міне Ескендір жәкеме, Әбутәліп жәкем. Söyleyeceğiz mi? Dürüst. Hürmetli köpçülük, ağayınca tutsanlar, Sürgünbay Jakem'e aytты ғой алдағы айтылғанда. Бұл кісінің еңбектері жаңағыдай. Жаңағы Пақтаралдан есек қоржынға салып ағашта кигенін көрген. Каналда осы жастардың ішінде жүрді. Істеді. Сондықтан да жүріп, міне ертегі көпірменен көшенің атын бір жылауға балдық. Сол үшін мынау немере шөбере балдары, қыздары осындай істейік деген ұйымшылықпенен осыны өткізіп отырмыз. Сол үшін бұл Жүргенбай Жәкемнің жатқан жері жәннаты болсын. Құдай алдынан жарылқасын, иманы саламат болсын. Балдарына осы отырған барлық жанұяларға Жүргенбай Жәкемнің жасын берсін. Амин. Аллаху акбар. Бәле жаңа 3 ақсақалға мына жаңа айттық, мына Жұмагүл әпкеміздің атынан деп. Енді құрметті ақсақалдар, мен уақытыңызды алмаймын. Енді осы жерде Зиябек көкеміздің өз атынан осы жерде ауылдың үлкен ақсақалы мына Құлжығаш атамыздан деп есептеп, ақсақалдар ақылдасып Ахмет көкемізге. Менің тағам. Бұл кісінің тағасы. Сүнікөйін мына Божбан ағайындардың ішінен Мұрсалбек ақсақал, әрі ауылдың имам молдасы. Қайнаған, бері жүрміз, аламыз. Мына күйеу балаңыздан бір сыйлық болып жатыр сізге. Жиеніңізден десек, жиеніңізден болады. Жиен Жүргенбайда сияқты біздің жебек. Мына жәкемде келді, ар жағында. Мұрсекен келді артында. Сөйлемейсіз ба? Енді құрметті ағайындар, тағы бір бүгін Жетісайдан арнайы келіп отырған осындағы біздің жалпы ауылда да біраз ақсақалдарымыз бар еді, осында жалпы жүзге жататын. Солардың атынан ақсақалдар келіскесін Тұрсекең Юлдашев ақсақалға бір шапан. Осындағы көп, інілеріңіз көп, барлығын тоқтатып ақылға сасақ, со жәкемізге де сондай қабылданды. Bir şaban. Енді құрметті қонақтар, бұл Жәкемнің немересі осында Тағай ағамызды білетін азаматтарға сол кісінің атынан осында Ергеш Құдаға бір шабан бар болып отыра беріңіздер, апарып береді балдар. Көрсетсеңіздер болды. Ергеш Құдаға, Серікбай Құда. Орнынан бір тұрып берсек, деп жатыр. Міне бар екен ортада. Бар екен ғой екісі. Енді құрметті ағайындар, осында біраз көкелеріміз бар. Үзеңгілес болып жүрмін. Мына Жәкемдей мәртебелі болсын деп, осы жәкелеріміз жолын берсін деп, міне жерде осы үлкен ұлағат іс қылып жүрген, елдің айтуға ақылсыз болып жүрген, өздеріңізге белгілі кеше өткен жылы ғана халықтың қамымен сана президенттің қолын алып келген мынау Роман көкемізге бір шабан. Сүнікөй мынау халықтың көп ісіне араласып бүгіндегі ат спортының әйгілі азаматы болып жүрген Айнабек көкемізге бір шабан. Ауданның әкімі Кенжекеңе Төлебаев мырзаға бір шапан. Ол болмаса Жөкең Жөкең алады екен. Бізді қапқа табиятты. Осында енді Рахияш әпшемізге де бір көйлі, қаяқта бір кемзалы. Енді қайтадан Зиябек көкемнің атынан Күлайша әпшемізге. Сонан кейін Махамбет Құдаға. Махамбет Құда бар ма?
Махамбет құдаға. Әкелі ма? Әкелсе қарыздар болмайды деген. Ал енді құрметті қонақтар білесіздер көп бала тәрбиелеп осы елден шығып бір елді өсіріп өндіріп отқан үлкен әпшеміз бар. Мына Нағима деген әпкеміз бар. Келе жатқан мына ауылдан келіп отыр. Үлгілі ауыл әкімшілігінен осы әпшеміздің өз атынан мен атынан атаған азаматтарға шапан беріледі. Жұмабек құдаға. Жұмабек құда. Балалар апара берсіңдер. Жұмабек сені апара берсін. Анау. Жұмабек орныңыздан көтеріліңізші. Осында ауылда біраз ақсақалдары береді. Ол кісілерге келісіп, кеңесіп, ертеден отырған осы жерде, кейін қалада болған болмаса үлкен ақсақал деп, мынау Жетісайдан келіп отырған осындағы бүкіл наймандардың атынан Қожан ағамызға да бір шапан. Осында ауылы араласып отырған азаматтардың ішіне жетімдер ағайыннан Иманқұл құдаға бір шапан. Тобықты ағайындардың атынан жақсылыққа бір шапан. Жасызақ Қырқынбаев ағамызға да бір шапан. Бар ма? Аталып қойғандысына. Сосын Шардарадан келген Қалдыбай көке дейді. Баласы бар ма? Орнынан тұрсай ма? Аяқ деген ма? Осында ауылдың ішіндегі Қайыпберді атамыздан жасы үлкен Нақыпбек көкемізге бір шапан. Жүніс көкемізге бір шапан. Жүніс көкемізге. Басына бара бер. Бара бер дейді, жоғары дейді. Қалықбай көкемізге бір шапан. Қалықбай көкемізге. Құрметті ағайындар, осында іргелес жатқан ауыл бар, ауылымыз бар, сырт бар, осының басын көпшіліктің қасында жүрген бір азаматымыз бар. Жаңа ақсақалдар кеңесіп, осы Құйысқан атамыздың президенті Базекеңе де бір шапан. Базарбай Қалқозов мырзаға. Қалқан құдаға да бір шапан. Есенбай құда бар ма? Есенбай құдаға. Есенбай құда Қырғызылықтан келіп отырған. Есенбай құда. Есенбай негіз сенің өзің емес, ар жақтан ол үлкен аталарымыздың атынан тиіп жатыр саған. Енді құрметті ағайындар, Зиябек көкеміздің тағы осы ауылдың мешітіне қосатын 10 мың теңгесі бар. Ол ауылдың мешітіне. Ал енді мендегі тізім әпшем бітті. Мына әпшемнің тағы берілетін 20 көйлек бар екен. Сондықтан мына елге қызмет етіп отқан азаматтарға ақылдасып беріңдер дейді. Жаңа тізімі келістіріп, біз ол көйлектің адрес келген жоқ әпше. Сіз неден айтыңыз пәленшеге төленшеге деп. Келіңіз бері ақылдасып бере берейік. Қасекеңе бір көйлек бере бер онда. Мен енді өзім қолымнан келгенімді үлкен деп ойлаймын. Осы халықтың бәрі жерсіз қалмасын деп беріп алдыңыз. Жетпей қалғаны. Ірі бастысын береді енді. Жолбарыс көкемізге. Бұл өзіңіздің сыбағаңыз енді. Қарекеңе біреу. Әпше өте беріңіз, көзіңізге көрінеді ғой, өзіңіз өте беріңіз әпше. Өзіңіз. Бұл теберік ағай. Мұна жақтағын сен кімің? Сен де өтсек көрсейші. Сен өт жағала. Жағала сен танисың ғой. Ай, бір жақты болып кетпесін, Мырзабай, сен де қара. Мұнау сырттан кеп отқандар жоқ па? Әміздебек көкем бар екен, Мырзабай.
Bunu koyduğumuz kaldı. Bu da şalgın mı? Hürmetli ağaylar, buna bilgisiniz. Ayapşı bilgisiniz mi? Buna tutup durumuz, kiygizetiniz siz. Buna hürmetli ağaylar, buna iyiken gündük men kayınbekeme түсінген кішкене. Buna Kulçuğaç'ın en ülgün kempir edip menajerde bizim paten jengişemizge arnayı buna Hadişe bizim apkemizden bir şaban. Dursayda durla bağındayım. Ata. Cumabek kim kaldı arjakta tağı? Görüngüzler. Bırraba janjaga Cumabek koyup dursunlar. Kararına torular. Hazır sizler degen akşam beredi. Şolamаңыздар. Oldu hazır gelir. Aldırdık oğlum. Elimiz koy men berip atkan. Nagim akçe bergen işi ötünüş bovadır sizge. Tam olmasınlar da diyemiz gibi yutmağına. Енді құрметті ағайындар, осы ауылдағы ең үлкен жәкеміздің бір анау отырған ақ жәкемізге де тағып бір шапан. Нағима әпшемізге, сақ көкөме. Нағима әпше, өтініш бергенізші, ана балдар бересен сарқада бересің. Жұмабек алаңыз, сарқадасың сақ. Енді бір екі ауыз сөз сөйлеп, өзінің мынау абысындары бар, осындағы мына қыздары бар, осы ауылдағы olan келіндері соларға өзінің әпшемін беретіні бар екен. Мерген бір ауыз сөйлеп барып. Жиылған қауіпшілігі менің ағаларым бар жерде 15-20 шақты өзімнің ағаларым класста өмір бірге жасаған. Мен енді әкемнің өмір тарихымда менің алдымда ағаларым айтып кетті. Өш жерге көшкеннен 41-ші жылы жәкем. Сөйтіп, өзі келіп, атамның ең көшіріп өш жерде қалқозды басқарып, мына строительде өзі басқарған. Үймемі үй салған. Пейнеті күшті болған әкеміздің. Сол уақытта мені ерте келген. Ерте келген уақытта канал қазылып жатыр. Каналдың басына қара ағашты мен тұтқам үсті-үстіп, мен 8 жасар едім сол кезде. Мынау әкемнің енді пейнеті көп болған. Өш жерге сіңген. Әкем меріме шынша сондай жақсы кісі еді. Құдай өзінің пейнетіне қарай өмірінде берді. Ерте кетті де мен оқымаймын әкемді. Жасарын жасап, бәрі Совет өкіметін тұрғызғандай бірдей болып кетті. Соғысында көрді, уағында. Пейнетінде көрді. Ағайындарды. Не дейін сіздердің жиылып келгендеріңізге рахметімді айтамын. Осынша болды, жәкемнің осыншалықты болуының артында орында бар оңалар деген, әкемнің артында қалған шаңырақ. Менің сәл бір не алған мана шаңыраққа істейтін еді, кейінгі нелердің өз билігі өзінде ғой. Өш жерінде бір ауыз айтып кетуі мүмкін. Сол үш сатылғаны кейін қайтып өзім сатып аламын. Өш жерде тұран еді. Ал енді не дейінен, осының бәрі қабыл бола берсін. Менің әкемнің, шешемнің, атамның барлығына тиісті бола берсін. Құдай осыны қабыл қылсын, беретін
Bunu yakta енді oramal деген, көйлек деген көп, мына жаққа тарқатамын. Келіндер бар, жеңгелер бар, мына әпшелер бар, бәріне сезін алып келгенмін. Ал енді осы мен тарата беремін. Құран оқысын, Құран оқы. Ал. Таратып осы оқымайма? Жаңа молдамыз қайда, молдан шақырды, Құран оқы. Жұма оқыда дейді. Жұма оқыда. Ардыма. Жоқ, әпшеме білеміз. Ал енді. Осы жерде жер Жәкемен заманда соғыс деген кімеде бір көйлек бір орамал бар. Жұмағызбек. Әтенге құрметті ағалар, құрметті туысқандар, бүгінгі мынау атамның дастарханына келіп бәрлеріңізде. Үлкен ағаларымыздың Раман ағамыз бастап келген екен, сіздерге үлкен рахмет. Бұдан да дәу қылып істеуге болады, біздің мынау інілеріміздің шамасы келеді тағайдың. Енді мынау көше болғаннан кейін осы уақыт, біраз уақыт осы ауылдың атын, осы кісінің атынан бері деп сөйткен еді. Оны облыстан бекітпей, ақырында көшеге келіп тағалды атамыздың аты. Бұда болса Құдайға шүкір дейміз. Ендігі мәселе осы көшесіне және қадаған нәрсесін, көшенің тазалығын інілеріміз қарап тұрады. Тағайбек пенен Зейбек ағам екеуі. Біздің тілейтініміз, қыздың тілейтіні осылардың отаны жақсы болса, елі төркіндеріміз жақсы болса де, қыз қай уақытта болса да марқайып жүреді. Соның бірі мына Нағима апам, мен осы 4-5 қызақ қалдық. Осы шалдардың қызынан. Өзі Бәшшібай жүрген бай Қошуақ деген 3 ағайын деді. 3 ағайындыдан өрген өскен балдардың бәрі өсерге келіп әйтеуі осы қара шаңғыраққа табынып жаңадегі беретін беріп жатыр ғой. Не деймін? Тағай рахмет шырағым, Зейбек көке сізге де рахмет. Мынау атамның әлі жарық көрмеген көп нәрселері бар. Сонымен еді әрі ветеранның бастығы, әрі жаңдағы ел ағасы Раман көкеме айтпақшымын. Ол кісінің жазған кітаптары жарық көрген жоқ әлі. Көптеген қағаздары басылы жатыр. Тағай осыған әрекет қылып жүреді. Осындай неде бір соның бәрі жарыққа шығарам деген еді. Сөйтсек Талғат көкемнің де көптеген кітаптары шықпаған екен, сонан қосып шығарамын деп жүрген еді, оның барлығы кейінге қалыпты. Ағайын жұрттар енді мынау атам 100-ге өлгенде ел жұрттың бәрі танып, мынау Өзбекстан, Қазақстан, Қырғызстан бәрі танитын еді атамның ақындығын. Ендігі менің мынау інілеріме, туысқандарыма дайындайтыным, біз кетіп қалған қыз болғаннан да бізде қарап отырмаймыз ғой. Сонда да болса осы кісінің жандегі жарыққа шығаратынын жарыққа шығарса деймін, туған туысқандарынан тілейтінім. Осы Раман көкем сияқтылар, әй осы не болды балдар, баяғыда айтылған әңгіме бар еді ғой деп тұрса деймін. Сол сияқты мынау атамның көп жазбасы бар. Соны кітап қылып, мынау немере шөбересіне аты қалса деймін. Осы мен сұрағанымыз. Үлкен рахмет көкелер. Мынау жаңа жылдарыңыз табысты болсын, ел жұрттарыңыз аман болсын, туған туысқандарымыз, бауырларымыз аман болсын, төркініміз аман болсын деп сіздерге зор денсаулық тілеймін. Менің жаңа алып келген туыстарыма салған бар еді, үлестеріңізге рұқсат етіңіздер. Құдай бар міне еді, жаңа туысқанымыз жоқ міне ақтар кісілер. Шалдың осаны. Бере беріңіз әпше, қабыл болсын. Енді құрметті ағайындар, мына қорытындысына келіп отырмыз. Осы жүрген Жұмабек Құда әр молдығын сол Ақсақал ағамызды шақырайық. Әпше 1 минут. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم صدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم وأنذرتهم أم لم